Бәріне сәлеметсіз, сіздермен бірге мен Жасұлан. Және біз сіздермен бірге Майнкрафт ойнайтын, және менің інім Әлиақпар Сағындық. Біз сіздермен бірге Майнкрафт ойнайтын боламыз. Майнкрафтқа let's play түсіреміз. Мына жақта не терезесін сындырып? Кім сындырып? Мен ғой сындырып. Әпкем шығар. Иә, сен ғой айтпақшы. Кете. Иә, баяғыда сен сындырып тастадың ғой ана қуатты планшет. Бір деп қазатын болып тұрды. Қазып. Источнигің күшті екен. Не істеп болдым әлі? Бәрінде су бар. Бәрінде су бар. Рахат болды қасқалар. Көп болды. Көп болды. И не істеу керек бізге? Пшеница жоқ, ә? Пшеница қарап алайықшы. Пшеница түсіріп жатыр. Иә. Менің де каналым бар. Біз бүгін менің каналыма 50 минуттық let's play түсірдік. Let's play. Let's play. Play play. Let's play play. Уа, шығыңдар. Шығамын мен. Уа, шығыңдар, халайық, шығыңдар. Мен пшеница лақтырып кеттім. Деп қойсаң. Пшеница лақтырып кеттім мен. А? Қандай? Пшеница лақтырып кеттім. Не пшеница? А, не? Мал жемейді, наоборот бүйтіп басып тұрып бересің. Босқа лақтырдым не? Бүйтіп не істеп тұру керек маған? Төк, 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 төк. Бар, болдым. Так, сосын мынаны бүйтіп тұру керек. Құдайларды істемесем. Не ол? Мә, бәрі жақсы көріп. Уа, қырам, жоям. Пышақ алып алдым. Мә, артымнан қалмайды ғой. Бір кесейін бе? Өліп қаласыңдар деп. Тауықтар ё, азайып кетті. Чё-то бізде. Тауықтар азайып бара жатыр. Шыбы. Саған бәрі азайып көрінеді. Қара, Али, Али. Ойба. Али, Али. Бір стак тауықтың жұмыртқасы. Шыбы. Я тауықтікін алам деп. Қайда, қайда көрейік? Міне. Қайда міне? Иә. Қуанды. Тауықтарға жынды болды ғой. Өлтіріп жейтін дейсің бе? Сөйтіп. Картопты қарашы, біз картопқа байып жатырмық. 22, үйде 29 ба, сондай бірдеңе бар. Тек білмеймін, бар ма, жоқ па, қайдан білейін. 29 бар шығар. Так. Мына. Бір права ала алмадым мен телефоныма. Права алғанда Али сияқты 50 минут видео түсіріп. Міне мына құм тұр ғой, Ислам. Көріп тұрсың ғой. Осыны осы жерде қазуға болмайды. Неге? Тауықтардың жұмыртқасы. Мен неге соншама қылып тұрмын? Соншама нән қылып тұрмын. Паук жоқ. Өтірік соқпа. Сен де әлі өліп жатыр да? Өліп жатыр. Бәрі өле береді екен. Өлтіріп тастайды екенсің. Өлмей жатқан. Сен де өліп жатсың. Қоймашы. Деп Өтірік соқпашы. Піскендерін алып кетейін. Айтпақшы мен қалай еді? Фаза фул деген бірдеме орыс, файз фул ма? Иә, сол. Вот соны апа. Соны мен жазамын. Айтпақшы мен қуанып отырмын бүгін. Иә, бүгін қуанып отырмын. Себебі менде 8 подписчик болған. Иә. Тек енді біреу шығып кеткен е, қой. Али, сиыр мен 2 сиыр шығып кеткен. Апарайын ба? 2 сиыр шығып кеткен. Сен істей бер, аха. Мен порталға Келіңдер, кіріспеймін. келіңдер. Йо, бекер істеді ме? Наоборот, сиырлар шығып отыр. Шығып бара жатыр. Йо, қырылып жатыр ғой сиырлар мында. Қырғын сиыр. Йо, алмаймын. Быт-шыт болып. Пшеницаны алып тастап қой. Наоборот, үшеуін шығарып алдым ба, не істедім? Бүйтіп ұрып тұрайыншы, бүйтіп ұрып тұрайын. Өлтіріп алайыншы, Али. Өлтіре бере ме? 3 сиыр. Енді шығып кетті, не істеймін? Кірсең бәрін қазу керек, сосын бәрі шығып кететін ауыр. Қарап айып алдым. О, менде не бар ма заты? Ой, түк жоқ қой. Әлі сенде бірдеме бар ма? Киім дегендей. Барды. Қандай? О, арамсың. Ну уже портал в ад құрастырып жатыр, приколист достар. Так, қазір Али таттыны мен бірдеме салып қояйын да заттарына. Иә? Иә, иә, сала берші. И мен құрастыру керекпін ғой обязательно. Ой, мен құрастырып қойдым да қазір. Бола берсін. Так, мен железімді күйдіру керекпін да. Товарищ, товарищи, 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 товарищи. Йо, бір жақта асқабақ толып жатыр. Білем, мен ғой әдейі істеп қойған. Сол. Неге себебі менде зат толып кетті да. Сосын. Лучше екпейсің ба асқабақ? Татырмен бірдеме істеп жіберейін онда. Ай, аяқ. Ой, күйдіріп кеттім де. Мен железо қойып. Қалай? Қисылып жатыр ана асқабақ. Қума. Иә? Енді сондай ол асқабақтар. Сен қуасың шамалы. И менде меч, кәдімгі меч. Или бірдеме меч жасап алайын ба? Алмазный меч керек. Алмазный? Йо, рахат дейсің, жетерсің. Қалай? Тек. Кетші бар, кетші. Кетші, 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 кетші. Я, я, готов емес ал. Татыршы, Али, күтші, Али. Күтетін. Сен не істеп жатсың вообще? Татыш. Мен не? Мен өлтіремін бе? Сосын сен көтенге егізіп қоямын. Көтенге егізіп қоямын. Қайдасың сен? Терезеден қарап тұрмын. Қайдасың не? Міне. А, менде не қосылмаған ғой. Дәл үйдің алдына қойған несі? Енді? Шамал басын жасамаймын. Так. Не істейміз? Тұра тұр. Өмір кетіп жатыр менде. И сен мынаны қоймағансың ғой біреуін, булыжник. Өзіме өзі өмір кетіп жатыр. Қума? Иә. Сенде портал в ад қосылған. Ночь па сенде? Білмеймін. Таттыр, сен просто не құрастырмағансың ғой мына булыжник. Булыжник. Булыжник құрастырмағансың ғой сен просто. Булыжник. С помощью, с помощью, скорей помощь. Скорей помощь. Енді вот. Алмазный меч керек. Қума. Чья? Алмазный меч, железный меч. Татыршы, ночь қылу керек соны. Ночь қылдыру керек, сосын алмазный меч керек, железный емес. Қума. Иә, алмазный Любой меч. меч. Любой. Любой меч. Алмазный меч. Кетші бар, өзім не лағып жүрмін. Сені зомбилар қосып. Ал бас. Күшті екен. Стиль. Маған лақтыра. Кіріп кетті. Маған лақтыра. Күшті кіріп кетті. Несін лақтырамын, мен лақтыра алмаймын ғой. Өзіме керек қой төлем. Үйде көріп те тұрған жоқ. Адам заттар. Алмазный мечпен бажы алыс алды. Ұш. Мен бір өзім мына жерді дым көрмей жатырмын сен кесірінен. Маңдалап ұрып лағып жатыр. Ал. Күшті шығып жатыр, е. Зомби қостың ба? Жарық қылдыр. Жарық, міне. Жарық емес, түн деген. Күшті шығып, кіріп кеттім ішіне, е. Ішінде істеліп жатыр прям. Сен мына жерде тұрсың вообще. Е, күшті істеліп жатыр ше, бар емес пе ше? Мен ұрған жақтан ұршы, қызыл жақ бар ма? Ә, сол жақтан ұршы. Не қуатсың сені? Болды, все. Істелінді. Не істелінді? Актив деп шығып. Уа! Зомби. Айба, сен неге өмірлер өздігімен өздігі кетіп жатыр десем, өздігімен өздігі емес екен ғой мынау. Мә саған, тесік бол менің ағам. Таяқ жейсің ғой, кешір. Мына свино зомбидің дәл астына өтіп кеттім. Мә саған. Термона терман терман ту термонитр ма, термонит. Термометр. Термонатор, терминатор ма? Иә, терминатор, тілім келмей қалды вообще. Терминатор саған. Әлі Термометр. Летсплейді аяқтау керек. Ой, немене, 5 секундта болған жоқ қой. 5 секунд асып кетті. Сөндір зомбиді. Не өлтірейін деп жатсың? Ал сіздермен бірге болған мен, Ислам Жасұлан, және менің інім Әлиақбар Сағындық. Ал сау болыңыздар, достар, амандықта жүздескенше.